Сәлем, оқушылар қаларың қалай? Бүгін сендермен 6-шы сыныптың БЖБ-сінің 1-ші тоқсан 1-ші БЖБ-ді талдайтын боламыз. Бұнда бізде our class, яғни біздің класс. Бұл тапсырманы орындауға сендерге 20 минут берілген. Бірінші бізде listening, яғни тыңдаймыз. Тыңдау кезінде бізде яғни тапсырмаларды орындаймыз. Бірінші тапсырмада which item did Joshua not take to school? Яғни Joshua мектепке не апармайды? Not. Яғни болымсыз сөйлем. See school hat. Яғни бас киімін апармайды. What is one of the first things Joshua does when he comes to school? Яғни ол мектепке келгенде ең алғашқы істейтін ісі he stands and bows to the teacher. Яғни ол тұрады және де мұғаліммен амандасады, яғни сәлемдеседі деп аудардым, өздеріңіз аударсаңыздар болады. Үшінші, where does Joshua eat lunch at school? Яғни Joshua мектепте обедті қайдан ішеді? Ол мектепте обедті in his classroom, өзінің классында ішеді. What time does Joshua get home from school? Яғни мектептен қашан қайтады? Осылай аудардым, өздеріңізге ыңғайлы қылып қайтадан текстті аударсаңыздар болады, алдын ала дайындалыңыздар. Қалай бар, соны көшіріп алмаймыз, оқимыз. Бізде speakingді яғни 1, 2, 3 сұрақтарға жауап беретін боламыз. Бізде бірінші сұрақта what subject is homework do you like? Сен қандай сабақты жақсы көресің және не үшін жақсы көресің? Екінші, what are good and bad things about your school? Яғни сенің мектебіңдегі жақсы жаман істер. Үшінші, what do you enjoy doing at school? Яғни сен мектепте не істегенді жақсы көресің және не істегенді жақсы көрмейсің. Explain your answers. Яғни бұнда менде сарымен өзім жауаптарым, екінші жасылмен мүмкін болатын жауаптар, өздеріңізге ыңғайлы қылып жазсаңыздар болады. Қалай бар, соны көшіріп алмаймыз балалар. Өйткені әркімнің мектебі әртүрлі. Мұнда мен өзім мектебім туралы 10 жыл бұрын еске түсіріп жаздым. Сіздер өздеріңіздің жауаптарыңызды жазсаңыздар болады. Мен мысалға мектепте I like math, homework, мектепте математика жұмысын орындағанды жақсы көргенмін. Because it is interesting for me, бұл мен үшін қызықты болды. Екінші, the best thing I asked about my school is a personalized learning exercise. Яғни менің мектебімдегі мен ұнататын нәрсе ол индивидуальный подход к обучению, яғни жеке подход оқуға деген. Яғни мұғалімдер маған каждый нәрсені түсіндіріп отырды. Үшінші, I like to eat at school. Яғни мен мектепте тамақ ішкенді жақсы көремін. Өйткені мектептегі тамақ өте дәмді. Екі, сосын мен ұнатпайтын нәрсе I don't dislike деп жазсаңыздар да болады. I don't like деп жазсаңыздар да болады. Өздеріңізге ыңғайлы түрде жазасыздар. I don't like getting up early for school. Яғни мектепке таңертең ерте тұрған ешкімге ұнамайды деп ойлаймын. Дәл осылай жауаптарыңызды жазып шықсаңыздар болады. Екінші, мұнда 1-2 жасылмен берілген жерде мұнда мүмкін болатын жауаптар екеуін негізі қосып араластырып жазсаңыздар болады. Мұнда берілген 3 сұраққа дұрыстап жауап беріңіздер. Егер видеоларым ұнаватса лайк басыңыздар, комментарий қалдырып отырыңыздар. Сау болыңыздар.